Қырғызстанның Токма қаласына Қазақстаннан 19 жастағы қыздың әкесі оралды. Ол бұрын қызына күйеуі мен туыстары тарапынан жасалған зорлық-зомбылық туралы мәлімдеген болатын. Ер адам барлық кінәлілерді қылмыстық жауапкершілікке тартуға ниетті. Ол бұрын үйленген және отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты ажырасқан күйеу баласына арыз жазды деп хабарлайды Қырғыз порталы. Қыздың айтуынша, ол 28 жастағы жергілікті тұрғынға 2019 жылдың қараша айында тұрмысқа шыққан. 9 тамызда ол полицияға жүгініп, күйеуі мен оның туыстарының үнемі ұрып-соғуына шағымданады. Жәбірленуші соңғы 3 күнде оны үйдің жертөлесінде еркінен тыс қамап қойғанын айтты. Қайын енесімен болған әр жанжалдан кейін жас келін үйдің жертөлесіне жіберілгенін анықтады. Оған су да, тамақ та берілмеген. Бұл жағдайда жертөленің қақпағы құлыпталмаған, ал келіні ол жерден өзі шығуға қорқатын. Токмактың тергеу органдары бұл фактіні тіркеп, тергеу жүргізе бастады. Арызданушының қайын әпкесі және әкесі мен қайын енесінен жауап алынды. Олар өз кезегінде дене жарақатын салу фактісін жоққа шығарды. Жәбірленушінің күйеуі шілде айының басында әйелі екеуінің арасында қызғанышқа байланысты жанжалдың туындағанын және нәтижесінде оны ұрып-соққанын айтқан. Қазір істің барлық мән-жайларын анықтау үшін тергеу шаралары жүргізілуде. Оның нәтижелері бойынша құқықтық баға беріледі. Сараптама нәтижелері бойынша қыздың денсаулығына тек қана жеңіл зиян келтірілген. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.